Өңірде бұқаралық спорттың дамуы қандай? Жылына миллиардтаған қаржы бөлінетін саладағы жұмыстар жүйелі ме? Әлде тек қағаз жүзінде ме? Бүгін облыс әкімдігінде өткен аппарат кеңесінің күн тәртібінде осы мәселе бірінші болып қаралды. Басқарма басшысы баяндады, әкімнің сұрақтарына келгенде баяулады. Жасаймыз, істейміз, үлгереміз деген желеумен әрбір сұраққа жеті тоқтала алмай аялдады. Бұдан өзге орындаушылық тәртіп туралы да айтылды кеңесте. Ары қарай Шерхан Мұратбекұлы толығырақтар қатады. Арман Ташметовтің спорт басқармасына тағайындалғанына да бір жылдың жүзі болды. Өңір басшысы алдымен осыған назар аударды. Осы уақыт аралығында қандай мәселелерді шештің деді алдымен. Басқарма басшысы жауап беруге тырысып бақты. Денсаулық ұлт әрбір азамат үшін сапалы және қолжетімді денсаулық сақтау ұлттық жобасының іс-шаралар жоспарына сәйкес ағымдағы жылы Байзақ және Талас аудандарында балалар жасөспірімдер дене шынықтыру даярлығы клубтары ашылуы тиіс. Алайда бүгінгі күнге аталған аудандарда балалар жасөспірімдер дене шынықтыру даярлығы клубтары ашылған жоқ. Биылғы жылдың бірінші жарты жылдығының қорытындысы бойынша облыста дене шынықтыру және спортпен жүйелі түрде шұғылданушылар қатары 482-де 7000 адамға жеткен. Бұл дегеніңіз облыс тұрғындарының 39-да 6%. Соңғы 5 жылда жүйелі түрде спортпен шұғылданушылар үлесі 10.5%-ға өсіп отыр екен. Статистика әрине жаман емес, бірақ та қомақты қаржыға соғылған спорт нысандары кейбір аудандарда қаңырап бос тұр. Ал спорт алаңшаларының жағдайы да мәз емес. Қараусыз қалған. Арт спорттың жағдайын айтпай-ақ қоялық. Нарын қалпына келтірмей, жаман құрылысқа кіріспеңіз де. Анау Тұрар Рысқұлов Қаракемер ауылында, мысалы, мүлдем пайдаланбайды спорт алаңшасы. Не үшін ол себебі ол соғылды? Түсініксіз. Осыған келесі, құрметті әріптестер, біздің инспекторлар осыны бақылауға алу керек. Екінші болып орындаушылық тәртіп қаралды. Бұл жолы Мерке ауданына әкім барғандағы берілген тапсырмалардың орындалуы барысы айтылды. Ақтоғын және Тұрар Рысқұлов ауылдық округтері бойынша 14 тапсырма берілген. Олардың 5-і орындалып, 9-ы орындалу үстінде екен. Орындалмай жатқандары да бар. Осы бойынша өңір басшысы аудан әкімін сұрақтың астына алды. Енді қараңыз, мен сізден тарифтік бекерден бекерге сұраған жоқпын. Тарифті бекіттіңіз. Бірақ айтып отырсыз. Кәсіпкер барып атқан жоқ, себебі сіздер бекіткен тарифке сәйкес ол шығындары көп болады деп. Сонда қалай сіздер тарифті бекіттіңіздер? Абонент саны аз болып отыр, Жомаділұлы. Әкелмен де шағымдан 400 ауылдар бар. Оның бәрін тарифтен реттеуге болады ғой. Мен тарифті бекер сұрап атқан жоқпын ғой. Абонент аз болса тариф бекіткенде сол нағыз келген жоқ сіздер. Аппарат кеңесінің соңында өңір басшысы көтерілген екі мәселе бойынша жауаптыларға нақты тапсырма берді. Шерхан Мұратбекұлы, Ғалымжан Есенбаев, Айқын Ақпарат.